Жаңақорған ауданында жайылма атты қазыналы қариядан жалындаған жастарына дейін бірлігі бір төбе, тіршілігі тұғырлы абыройлы мекен бар. Келген мейманды жайдары жүзбен бір туған туысындай қарсы алатын тұрғындардың бауырмалдығы да өз алдына бір ғанибет. Үлкендерден осындай тәлім-тәрбиені бойына сіңіріп, өсіп жатқан ұрпақтың да алар асуы мен басар биігі де біраз болмақ. Қасиетті Қаратаудың етегіндегі бұл ауылдың төрінен орын алған 195 мектеп гимназиясы ауыл жастарын бәсекеге қабілетті, жан-жақты дарын иелері етіп тәрбиелеп жатқаны да білім ордасы. Келбетті білім ошағының тарихы сонау 1934 жылы Рахманберді Шалабай есімді ұстаздар оқушыларды әр үйде оқытудан бастаған. Кейіннен 1935 жылы ауылдың Асқар тауы Жүсіп Ақсақалдың шаңырағының бір бөлмесінде оқытты. 1936-40 жылдары Төлес атанып іргетасы қаланған бастауыш мектепте Төтеев Әнішбек есімді азамат директор болды. Ал 1940-45 жылдары колхоздың есебінен Төлес 8 жылдық мектеп-интернаты салынып, Айжары қып манап, кейіннен 45-50 жылдары Асқаров Әбдіғаппар, 50-54 жылдары Исаев Құдайғұл есімді азаматтар директорлық қызмет атқарды. 1954 жылы колхоздарды іргелендіру жұмыстары барысында Жайылма және Ленин бір колхоз болып тұтасқан кезде мектеп жабылған еді. Араға 10 жыл уақыт салып, 1964 жылы бастауыш сынып ашылып, Рафилов Молдаш, Сүлейменов Нұржан ұстаздық қызмет етіп, балаларды білім нұрымен қуаттандырған болатын. 1966-67 жылдары Жайылма 8 жылдық 20 балаға арналған мектеп-интернат атанып, білім ошағына Айдаров Ахмет, директор, Сапабекова Зәуреш оқу ісінің орынбасары, ал 1982-83 жылдары Әбілқайыров Зияудин директор, Зидалиев Бимағамбет орынбасары болды. 1987-88 жылдары орта мектеп ретінде бой көтерген білім ордасына Зидалиев Бимағамбет директор, Нұрымбетов орынбасар оқу ісінің орынбасары, Жүсіпов Жанат тәрбие ісінің орынбасары, ал 1994-2002 жылдар аралығында Зидалиев Бимағамбеттің басшылығымен Жүсіпова Жанат оқу ісінің орынбасары, Егенбердиева Ләззат тәрбие ісінің орынбасары қызметтеріне тағайындалды. 2003 жылдан бері мектеп директоры Жүсіпова Жанат оқу ісінің орынбасары, Боранбаева Гүлбазар тәрбие ісінің орынбасары, Егенбердиева Ләззат кәсіби бағдар беру ісінің орынбасары, Тасманова Күлбейбі білім жолында аянбай қызмет жасап келді. 2014 жылы 250 орындық типтік жобадағы жаңа ғимарат пайдалануға беріліп, 2016 жылы 27 қаңтарда мектеп гимназиясы атауы беріліп, қазіргі таңда болашақта еліміздің тұтқасын ұстайтын жастар білім алуда. Жаңадан салынған мектеп 4 блоктан тұрады. 20 оқу кабинеттері, 5 зертханалық кабинеттері, соңғы үлгідегі заманауи құрылғылармен қамтылған 114 орындық асханасы, толық жиһаздандырылған кітапхана, 160 орындық акт залы, спорт залы, ұл балаларға арналған 2 технология кабинеті, 1 қыздар шеберханасы, 2 информатика кабинеті, 2 лингофон кабинеті бар. Ордалы білім ордасы 300-ге жуық оқушыларды игілігіне қызмет жасауда. Қазақ халқы қай заманнан ұрпақ тәрбиесін ұлттық тағдыры мен болашағы деп біледі. Осынау дәстүрлі ұстанымдарға сәйкес мектеп гимназиясы да өскелең ұрпақты лайықты ізбасар етіп тәрбиелеуді алға қойған. Ұстаздарды тиімді әдіс-тәсілдерді қолдана отырып, табиғи тақырыптық пен іскерлігінің, ізденімпаздық пен шығармашылықтарының арқасында беріп жатқан тәрбие білімдерінің, еңбектерінің нәтижесі оқушыларды атқарар абыройлы қызметтермен дәлелдейтініне сенімім зор.